Мен Гүлайша Оралбайқызы, Қазақстан азаматымын. Қытай компартиясы менің үш туысымның семьясын көкке ұшырды. Семьясының күлін көкке ұшырды. 2017 жылы күзде ағам Тілшат Оралбайұлын Қазақстаннан шақыртып әкетті, паспортын алып. 2018 жылы көктемде екі қарындасымен қосып, Бақтыгүл Бағила екі қарындасымен қосып, ағамды 25 жылға, Бақытгүл сіңлімді 19 жылға, Бағила сіңлімді 15 жылға соттап жіберді. Бұдар өлі ма, тірі ма, мен әзір ешқандай қамарым білмеймін. Мен сол түрмеде лагерден шыққандардың сөздерін естіген кезімде қатты қорқамын. Бұлар не күн көріп жатыр, қандай күй кешіп жатыр. Одарды ойласам мен жегенім жегенім ішкенім ірім болады. Менің екі сыңлымның кәмелетке жетпеген кішкентай балалары бар болатын. Олар тірі жетім болып қайда жүр, оны да білмеймін. 80 жасқа келген анам бар болатын, о да бағусыз, олардың қайда жүргенін де білмеймін. Мен халықаралық адам құқығын қорғау орындарынан